өздеріңізге мәлім жылбасында көптеген көлік жүргізушісі өз наразылықтарын білдірген болатын шетелде есепте тұрған көліктерін тіркеу талабына қарсылық білдіргенді жүргізушілер мемлекеттік нөмірді қазақстандық нөмірге ауыстыру тым қымбат бір көліктің құнымен тең деп даурыққанды көрші ресейден армениядан қырғызстаннан жаппай келгендер оның бағасының арзандығына қызыққандарын айтады қазір бұл көліктер сол шетелдерде есепте тұр енді армениялық көлік иелеріне бірінші маусымнан бастап қазақстандық есепке қоюға рұқсат берілді бірақ адамдар бәрібір асығар емес қазақстанда құны 8 миллион теңгені құрайтын автокөлік арменияда 4 миллионға сатылады енді шетелдің арзан автомобилін сатып алған 170 жетпіс мың көлік иесі әртүрлі шетелдік нөмірмен жүр олар енді қиын жағдайға тап болды себебі олар заң бойынша көліктерін осы елде тіркеуі тиіс ол үшін салық төлеуі керек бұл сома сатып алған көлікті құнымен бірдей ал армениялық көлікті алып сатардан сатып алғандардың мәселесі не болмақ көліктің тек құжатта көрсетілген азаматқа тіркеледі одан кейін ары қарай жаңағы сатып алған адам ә, екеуі бірге барып мысалы үшін мін, міндеттеме дейді ғой обязательство міндеттеме алуына болады яғни бұдан кейінгі түсетін ә, жаңағыдай құқық бұзушылық туралы хаттамалар немесе ә, жаңағыдай салық туралы хабарламалар барлығы яғни жаңа сақтандыру полісі арқылы алған адамға келетін болады яғни ө, осындай жағдайда осы ө, мәселені шешуге болады алғашқы екі аптада 2000-нан астам автокөлік тіркелген республикада тіркелген көліктердің жартысына жоғы батыс облыстарының үлесінде тіркеу рәсімі өте қарапайым және азаматтардан көп ақытты қажет етпейді көліктерді тіркеуге 11.900 тенге төлеу керек болады рөлі оң жақта орналасқан сонда сонда 2020 жылғы бірінші ақпаннан кейін әкелінген көліктер тіркелмейді әселім